косой болсайшы енді, шықсайшы судан, мә, суға түс деген сайын қоймайсың ғой кәдімгідей. Давай шық-шық, қазір мына үйдің есігі қалуы мүмкін, сол кек баса сонда болады саған, сонда түсесің суға. Кеттік енді тезірек, жүр қалаға шығып, кішкене тірліктер жасап көрейік. Тірліктер дейсің ғой, давай. Тірліктер, движение, голова, кружение дейсің ғой. Если не Джонни, басына шапка его ансын бе? Бітті ғой Новый год, тасасайын шапканды, бітті ғой жо, ятқанан кейін. Ол мәселе жаңа жыл бітті, біткен жоқта емес. Мен әрдайым жаңа жылдық көңілкеме жүрем ғой. Касой, оның бәрі жай ғой, менде күшті жаңалықтар бар. Естідім бе? Мектеп шайқасы деген бар екен ғой. Мә, кәдімгі жындыкен алдында көргем. Шайқастар бар ғой, кино ғой. Мә, соған барайықшы, братан, боссымен бүгін не істейсің қазір? Кетті соған барып көрейік. Джонни, мен кез келген жерге бара берем ғой, әңгіме жоқ қой. Бірақ сен давай ана билет ма, соның барлығын өзің төлейсі, братан, да менде вообще бір де бір тиын жоқ. Сенде өмір бақыт тиын болмайды ғой, тиын емес, бір ақша болатын уақыт бола ма сенде? Жарайды, оны тасташ, өз жеріне ақыл болып кетті ма не? Тегін болып еді ғой. Тоқта, ол қалай өзгеріп кетті ма не? Жарайды, уайымдама, алдында Джонни тұр ғой, таныстар деген жетеді ғой. Сол таныстар ма, жаңағы халықтар ма, білмеймін ғой, өзің шешесің ғой, звондай берсең, мен суға түсейін пока. Так, опа! Қатырат қасой бар ғой, таныстар десем, таныс пен халық дей ма? Қазір ана мектепке звондап көрейік, бүгін кім шайқасы еді екен, қандай шайқас болады екен, қазір біліп алайық. Так, телефон звондаватыр, тынышталамыз. Алло, саламатсыз ба, мектеп офисіне қош келдіңіз. Менің есімім Альмира, қандай сұрақпен қоңырау шалып тұрсыз? Саламатсыз ба, мектеп офисі? Мә, сіздер кәдімгі дамып кетіпсіздер ғой. Не ғой, сұрайын дегенім, шайқас, мектеп шайқасы бойынша сұрайын дегенім, бүгін кім шайқасы алады, соны білейін деген ғой. Так, қоңырау шалып тұрғаныңызға көп рахмет. Қазір мен сізге ақпарат бере қояйын. Бүгін Елес жүргізуші мен Скорпион шайқасқа түседі екен. Билет құндары соңғы қатар 5000 теңге, ортаңғы қатар 15000 теңге, алдыңғы қатар 30000 теңге. Жоқ, алдыңғы қатар болмайды, мен поляға шығам десеңіз, поляға шығып, ана екеуіне таяқ жеуге болады, ол 300000 теңге тұрады. Жақсы, ақпарат бергеніңізге көп рахмет. Жақсы, сау болыңыз, я. Касо, болды, мен білдім. Бүгін Скорпион мен Елес жүргізуші төбелеседі екен, мықты шайқас болады, братан, жүр кетті, барайық та, шынымен де ақыл болып кетті бар ғой, бірақ ана жер қымбат кәдімгі орындар. Уайымдамаса, Сәке, Бәке бар ғой атақта. Джонни, братан, Сәке деген кім ол? Сәке деген Спайдермен ғой. Спайдермен ба? Бәке деген ше? Бәке деген Бэтмен ғой, соны білмейсің ба? Жарайды, Касой, жүр кеттік, сенің сұрақтарың көбейіп кетті ғой. Қазір ана жаққа барғанша да біраз уақыт кетеді. Ана жерде мә, мықты шайқас болайын деп отыр ғой. Жарайды, кеттік, отырмай шына. Мына жер тас па немене? Мә, түс кетпейік. Масқара биік қой мына жер. Касоси, мен қайдап келдім, сенді бір әкемейтін жерге әкелесің бар ғой. Мына жерде енді ақырындап түсіп көрейік, енді байқау керек. Мә, аударып қалып масқара болып ана шайқасқа жете алмай қалып жүрмейік. Болды, түскен сияқтымыз ғой. Жарайды, давай кеттік, братан. Здоровье, жолдан кетіңдер. Опа, Роллс-Ройсы, чё там, рачка, кеттік, жарсақты, давай, кеттік, давай, бас, кеттік, опа, мәм, оған жақсы жүреді ғой, давай, кеспешеш, не істеп отырсың, кесіп қан есе, мә, Касой, қара-қара көрдің ба, жаман қаталып қалды ғой, мә, терезеден шығып кеттім, өзі не болды, мә, там, Джонни, братан, не болды, мә, жаман қаталып қалды, көрдің ба, өзінше мені кесем деді, өзі келді, ағашқа қаталып қалды. Көрдің бе, Касой, ешқашан біреудің жолын кеспе, өз жолымен жүре беру керек қой. Көрдің бе, анау мені кескісі келді, өзі келді, мына ағашқа қаталып қалды. Сондықтан, Касой, ешқашан біреудің жолын кеспе, түсіндің бе? Жарайды, давай, Касой, онда кеттік, қазір қалып қоямыз ана жерден, ғой. Анау шайқасқа жету кәдімгідей приключение болып кетті ғой, Касой. Айтпа, братан, құрсын, мен артқа отыра алмаймын, қорықпағансың ғой. Қалайық, жүріңдер, тез болыңдар. Мектеп шайқасы басталайын деп жатыр. Не істеп тұрсыңдар, сендер кетіп отырмын. Санырауысыңдар ма немене? Мектеп шайқасы. Қойыңдар же, тастаңдар. Қыздар, қалайсыңдар, не істеп отырсыңдар? Мә, боссыңдар ма қыздар? Бос болсаңдар, жүріңдер, ана жақта мектеп шайқасы басталайын деп жатыр. Рас айтам, мә, қызық болды, шын айтам. Чаки, қалайсың, привет. Жоқ, кешір, біз бара алмаймыз. Біз қыздармен шопинг жасауға барайын деп жатқанбыз, қазір уақытымыз болмайды. Қыздар, какой шопинг? Мында шайқас болайын деп жатқан кезде. Жарайды, өздерің біліңізші, давайте. Так, кімдер бар еді? Кім шақыру керек тағы? Ал таспаққа ниндзяларым менің. Кунг-фу деген не ол? Кунг-фу деген ол төбелес емес. Кунг-фу деген ол өзіңді бос ұстау. Ол денеңді бос ұстау.
өзінде еркін ұстау. Сол кезде ғана сендер кунфуды меңгере аласыңдар. Сондықтан сендер... Мынау, ұйықтамасайшы. Мен ұйықтап отырсың. Ұйықтауға келдім бе мен жерге? Таспақалар, қалайсыңдар е? Мастер Сплинтер, саламатсыз ба, қалыңыз қалай? Так, не ғой, мә, жігіттер не істеп отырсыңдар е? Йога жасап отырсыңдар ма? Короче, не ғой, бүгін мектеп шайқасы болайын деп отыр, соған келіңіздерсейші. Скорпион мен Елес жүргізуші шайқасады, мә, күшті болады, рас айтам. Ал жәке балам, саған рахмет, бірақ кешір, бара алмаймыз. Мен мына таспақа ниндзяларымды дайындап жатырмын. Кім білет, ертеңгі күні шайқасқа бұлар да түсіп қалса? Мә, бәрі кәдімгідей өзінше зайын толып кетті ғой. Жарайды, өзінен біліндерші, онсыз адам жетеді. Ассалаумағалейкум достар, қалайсыздар? Сіздермен мен Сабзира. Қалай ойлайсыздар? Ең үздік фанаттар қайда? Иә, дұрыс айтасыздар. Олар Сега КЗ каналында. Сондықтан алдыңғы видеодағы ең үздік комментарияларға кезек берейік. Сонымен алдыңғы видеода ең бірінші болып комментарий жазған үшін Бека Викс, молодец, красавчик, видеоларды күтіп отырады екенсің. Одан кейін ең қызықты комментариялар. Б7 Харитм дейді, не деген ник. Одан кейін Элита. Сонымен қатар Гүлмира Ибраимжанова және Кусман Арнур достар. Комментарий жазуды ұмытпаймыз. Ең үздік комментарийларды міндетті түрде видеоға шығарамыз. Жарайды достар, мен онда кетейін. Mortal Kombat сыныбы мені күтіп қалған шығар. Ал достар, ассалаумағалейкум, мектеп шайқасына қош келдіңіздер. Сіздермен мен сүйікті комментаторларыңыз Стив және қасымда көмекке келген Дуэйн Джонсон. Иә, Стив, рахмет сөз бергеніне. Шынымен де бүгінгі шайқас өте мықты болайын деп тұр. Барселона командасы мен Реал Мадрид командасы екеуі де мықты, бірақ қайсы жеңетінін ешкім білмейді. Қайдағы Барселона, қайдағы Реал Мадрид? Скорпион мен Елес жүргізуші ғой, шайқас қой, мектеп шайқасы ғой. Сондай ма? Оны қайдан білейін мен? Мә, Порода төресіне жатқаннан кейін ойлаған ғой, мына футбол деп. Кеше түні бойы сол үшін бар оны вики бүгін оқып саған соң Барселона мен Реал Мадридтің. Братан, сен комментаторлыққа жоламай қойсай, сен сөйтіп бандың жаңа качатсаты өз өзімен жүру бесі жерей ма? Ал достар, кешірім сұраймыз, Дуэйн Джонсоннан ешқандай пайда болмады, дегенмен біз әрі қарай қоса қалайық. Ең бірінші кезекте Скорпион жанкүйерлеріне назар аударайық, ол Mortal Kombat сыныбы және Injustice сыныбы. Барлығы толық команда болып келіп отыр екен, молодцы. Так, келесі кезекте бізде Елес жүргізушіге жанкүйер болатын ол хоррор сыныбы. Әрине бірінші кезекте, одан кейін супергерой сыныбы оларды қолдауға келіп отыр екен. Молодцы, молодцы. Барлыға келген екен. Ал енді достар, шайқас жеңімпазына мектеп ұсынып отырған сыйлықтарға назар аударайық. Ең бірінші кезекте ол 30 жыл болған кір жуғыш машина, сонымен қатар жұмыс істемейтін шан сорғыш. Мә достар, өтек, еще өтек дейтін столы бар екен, базар жоқ. Сонымен қатар экран істемейтін ноутбук, жанып кеткен шәйнек. Енді фотоаппарат не істеп жүр? Енді фотографтың фотоаппараты ғой. Берінесейші, немеге түсірді? Енді микроволновка, біздің асханадағы микроволновка емес пе? Тастандырсай, қойындырсай. Ал достар, мектеп шайқасына арнайы қонақ болып келіп отырған бізде VIP қонақтарымыз бар. Иә, достар, VIP қонақтар. Ол бізде Джонни мен Кастой достар. Арнайы осы шайқасты көру үшін осына келіп отырған VIP дейді. Білмеймін, несі VIP екен, ақшалары жоқ. Алдыңғы қатарға отыра алмай, соңғы қатарға әзер отырды әйтеуір. Әзер дегенде кірді ғой мектеп шайқасына. Міне достар, мектеп шайқасы да бірер минуттардан соң басталады. Оған дейін біз мына жауынгерлерімізге назар аударайық. Олар бір-бірлеріне қарап тұр, бір-бірлерімен көз атысып тұр. Қазіргі уақытта кім жеңетіні белгісіз, бірақ дегенмен букмекерлік компаниялар Елес жүргізушіге 0.12, Скорпионға 0.1 коэффициентін беруде. Сондықтан достар, ойланып көріңіздер, ақша егер көп болып жатса, соған салып ақшадан жеңіп қалуларыңызға болады. Ал достар, чипсы, кола, спрайт, фанта барлығы дайын ба? Дайын болса не отырмыз? Онда мектеп шайқасын бастайық. Елес жүргізуші, дайынсың ба? Мәссаған. Давай, тұр, басталмай жатып құлақ қалдың ғой. Мәссаған. Сен қарсыласты дұрыс таңдамадың, қателестің. Не? Қалай екен Скорпион ударлары? Ал, ұрсайш мені, ұрсайш. Не күтіп тұрсың? Ұра алмайсың ба не? Опа! Не! Әлсіз немей? Не! Бергеш саған көрсетейін. Не саған? Қалай екен? Не саған? Қолыма оқ қалды ғой. Әлсіз неме, қолдарын сен жұмсақ қой, менікі де емес, Скорпионның қолдарын көресің бе? Не, менің жұдырығым барлығынан да қатты, сен мен сияқты аяқпен ұра алмайсың, көрсетейін бе? Не саған? Бергеш саған көрсетейін қазір. Не саған? Міне көрдіңдер ме? Скорпион жеңіске жетті. Барлықтарын куәсіңдер. Ешкім бұл жерде ешкімді алдаған жоқ. Барлықтарын көрдіңдер. Ана Елес жүргізуші нағыз
әлсіз екенін. Ендігі кезекте әрқайсылар менімен төбелесесіндер. Түсіндіңдер ме? Скорпионды ешкім жеңілмейді. Кім маған қарсы сөйлейді? Кім Mortal Kombat сыныбына қарсы сөйлейді? Соның барлығын дәл осылай сындырып тастаймын. Барлықтарын естіңдер ме? Естімедім деп жүрмеңдер ертеңгі күні. Эй, сен көп сөйле берме. Нағыз қызығы енді басталады. Елес жүргізушінің күшін көрің келе ме? Ақымақ Скорпион, сен ерте қуанған сияқтысың. Елес жүргізуші енді ғана оянды. Қазір мен саған өзімнің барлық күштерімді көрсетем. Сен менімен қарсыласқың келді ме? Нағыз оттың күшін саған енді көрсетем. Оны сен әлі көрмепсің. Дайынсың ба, Скорпион? Сенің таяқ жейтін уақытың әлі алда. Мен дайынмын. Кел онда саған көрсетейін. Я, Скорпион, қалай екен саған менің мотоциклым? Менің мотоциклымның күшіне ештеңенің күші жетпейді. Түсіндің бе? Біліп қой осыны. Әлсіз неме, жат солай сол жерде. Қайтадан қайтып келе жатырма мұны ақымақ? Жарайды онда. Бері кел, көрсетейін саған оттың күшін. Мен саған қой деген кезде қою керек қой. Не деген түсінбейтін адамсың. Сен маған қарсы шыға алмайсың. Елес жүргізушінің күші сенен бәлен ба есе артық. Болдың ба енді? Енді қойған шығарсың. Әлсіз Скорпион неме? Жоқ, қоймадың ба? Онда мына от шарларын қабыла. Mortal Kombat сыныбы, көрдіңдер ма? Сендердің көздерінше, сендердің мақтап жүрген керемет скорпиондарынды жоқ қылдырдым. Осы ма сендердің күштерін? Әлсіздер, ендігі әрі біліп жүресіңдер. Елес жүргізушімен ойнаудың қажеті жоқ. Менің нағыз күшім сендерден артық. Скорпион, мұна жатсын не? Сен Mortal Kombat сыныбы емессің бе? Тұрған еке! Люкэнг, братан, сен мұнда не істеп жүрсің? Мен Mortal Kombat әлемінен саған көмектесуге келдім. Мұна жатсын ят қой, Скорпион атымен сен осылай жатқанын бүкіл Mortal Kombat сыныбының бегенін түсіреді. Қарасайш, Mortal Kombat сыныбы мен Injustice сыныбы барлығы саған жан көр болып отыр. Анау хорлар мен супергеролар саған қарап күліп жатыр. Намысың қайда, Скорпион? Тұрған еке, сенің Mortal Kombat күшің бар екенін мен білем. Сол Mortal Kombat күшіңді көрсетсейші барлығына. Біз білеміз ғой. Көрсет, қанеке, фаталитиңді. Фаталитилер қайда, бруталити қайда? Көрсетсейші, қанеке. Міне қызық, құрметті көрермендер, стадионға Mortal Kombat мастері Люк Кэнг келді. Және де ол Скорпионға дух беріп жатыр. Ассалаумағалейкум, Mortal Kombat сыныбы. Уайымдамаңыздар. Мен келдім, Скорпионға духты бердім. Қазір ол жеңет деген сенімдемін. Рейден аға, ассалаумағалейкум. Сіздің тапсырмаңыз бойынша мен келдім. Уайымдамаңыз. Mortal Kombat сыныбының беделін көтереміз. Қазір біз жеңеміз. Скорпион күшін бер маған. Скорпион. Скорпион оралды. Әлде қайда күштірек? Қайда анау елес жүргізуші? Қазір саған көрсетейін. Елес жүргізуші, бері кел неме. Кел төбелесейік. Нағыз шайқас енді басталады. Анаң қарандары, өзінше костюмін ауыстырып алғаннан кейін мықты болып кеттің деп ойлап тұр ма? Көрдіңдер ма қарандар, киімін ауыстырып апты. Содан кейін бір нәрсе өзгереді деп ойлай ма? Ал Скорпион, істейсің сен маған, бәрібір дым істей алмайсың. Қателесесің сен. Қазіргі Скорпион мүлдем басқа. Ал шайқасты бастайық. Get over here! Қызық енді бастала. Бері кел, күшіңді көрсетейін. Не? Тұрғанеке, кел маған. Не? Скорпион жынданғанда қалай болатын көргің келе ме? Міне, сол уақытқа да жеттік. Менің намысыма кеп кеттің сен. Бері кел.
Сен маған қарсылас емессің. Қаншалықты тырсаң да, саған жол бермеймін жеңуге. Қайда сенің жаңағы мотоциклыңа? Қазір сол мотоциклыңды бетіне жабыстырып берейін. Жаңа көп құтырып едің ғой, иә. Қайдасың сен, бері кел неме? Көрсетейін саған қазір. Get over here! Не саған мотоцикл? Finish him! Соңғы ақырғы приемді жасап тастайын. Енді әрі сен маған келмейтіндей. Fatality. Таза женіс. Скорпион женіске жетті. Шынымен де, Скорпион өте мықты екен. Елес жүргізуші қайтадан тырысқанымен, бәрібір Скорпионды жеңе алмады. Достар, осындай мектеп шайқасын сіздер тек қана Сега КЗ каналынан көресіздер. Басқа ешқайдан көре алмайсыздар. Сондықтан, Сега КЗ каналына тіркеліп, видеоға лайк басып, комментарий жазып кетуді ұмытпаймыз. Ал, келесі бөлімде кездескенше.